Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Сабыржан Исмағұлов арнасы. Сіздердің назарларыңызға Америка құрама штатында дипломсыз және элементари бастауыш деңгейінде ағылшын тілін біліп $1 миллион таба алатын жұмыспен бөліспекпіз. Көбіңіз мүмкін трак драйвер деген жұмысты естіген боларсыздар. Трак сөзі ағылшын тілінен жүк көлігі болып аударылады. Сол жүк көлігінің жүргізушілері салыстырмалы түрде өте көп ақша таба алады. Трак драйвер жұмысы оңай жұмыс емес. Олар апталап, кейде айлап жолда жүреді. Бірақ сол көп жұмыс істегеніне байланысты көп жалақы алады. Егер сіз бір компанияда жұмыс істесеңіз, миліне 50 центтен 90 центке дейін ақша аласыз. Мысалы, сіз бір күнде 1000 миль жол жүрсеңіз, шамамен $500-дан $900 дейін ақша табасыз. Күніне ZipRecruiter сайтына қарасақ, компанияға жұмыс істейтін трак драйверлер жылына шамамен $120,000 жалақы табады екен. Байқасаңыздар, компанияға жұмыс істеу жақсы, бірақ $1 миллион табу үшін сіз 10 жылдай жұмыс істеуіңіз керек болады. Бірақ қызық енді басталады. Екінші трак драйвердің түрі ол трак оунер. Тракты өзіңіз сатып аласыз. Айдалған трактың бағасы орташа есеппен $50,000 болады. Бұл кезде де сіз бір компанияға тіркелесіз, бірақ сіз компанияға жүктің тек 10-15% ақшасын бересіз. Трак оунерлер айына шамамен $25,000 ақша таба алады. ZipRecruiter сайтына қарасақ, трак оунерлер жылына $382,000 таба алады екен. Осылайша сіз 3 жыл ішінде $1 миллион ақша таба алады екенсіз. Әрине, сіздің бөлек расходтарыңыз бар. Әрқашан олай максимум жұмыс істей алмауыңыз мүмкін. Адамдық факторлар бар дегендей, бірақ ол бөлек әңгіме. Ол жайында кейін айтамыз. Ал бүгінгі видео ұнаса, лайк басып каналға жазылыңыздар.